Қармақшы ауданында былғары қолғап шебері Ерлан Нысанбаевты еске алуға арналған жасөспірімдер арасындағы бокс турнирі мәресіне жетті. 4 күнге созылған байрақты бәсекеде елімізбен қатар Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғыз елінің спортшылары өнер көрсетті. 30-мен 9-шы рет жалауы желбіреген дәстүрлі турнирдің жыл сайын аясы кеңейіп келеді. Биыл бұл додаға 200-дей жасөспірім қатысып, 15 салмақ дәрежесі бойынша сынға түсті. Финалдық кезеңге жолдама алған боксшылар жарысқа кіл мықтылар жиналғанын айтып отыр. Біздің мақсатымыз қазақ туын желбірету, ең бастысы боксқа айналсатқан 6-7-ден астам уақыт болды. Көптеген турнирлерге шықтым. Жарыс өте керемет. Жыл сайын жылға осындай жарысы көп бола берсін. Турнир жақсы. 52 келі салмақта өнер көрсетіп, чемпион атандым. Өте қуаныштымын. Біраз мықты боксшылар бар екен. Осы жарысқа дайындаған жаттықтырушыларға алғыс айтамын. Елу келі салмақ дәрежесінде өткен ақтық кездесу тартысқа толы болды. Қызылордалық жас өрен Элдар Хамитов қарсылас өзбек боксшысын айқын басымдықпен жеңіп, жеңіс тұғырынан көрінді. Өте жақсы турнир. Бұған дейін 4 рет қатысқам, 4-теуінде де жеңімпаз болғанмын. Ең алдағы қойған мақсатым ол Қазақстан Республикасының чемпионатының жеңімпазы болу. Бұл турнирде Қырғызстаннан келіп жатыр, Өзбекстаннан келіп жатыр, Тәжікстаннан келіп жатыр. Қазақстан бойынша келіп жатыр, иә. Өте жақсы өтіп жатыр. Біз келесі 10-шы өте одан да белсенді өтеді. Бұл турнирдің үлкен өскенін қалаймыз. Ерлан Нысанбаев атындағы турнир спорт әлеміне қадам басқан жеткіншектердің жетілуіне өз септігін тигізіп келеді. Осы додада топ жарған боксшылар бүгінде ел чемпионатында абыройлы өнер көрсетуде. Осындай турнирге Ерлан да жиі баратын еді. Енді оның да турниріне жастар келіп жатыр. Ал күштің егері болғанымен өте мейірімді тұрған. Достарын өте қатты сыйлайтын достарымен. Сол достары енді осы жарысты ұйымдастырып жатыр. 4 күнге созылған турнирде жеңімпаздар мен жүлдегерлерге спорт шеберлігіне үміткер атағы, арнайы медаль мен кубок табысталды. Дәстүрлі спорт додасы келер жылы да жалғасын таппақ. Қозыкөрпеш Асыраулы, Санжар Мансұр, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.